Ассаламу алейкум, ардақты көрермен, эфирде ақшам алаңы, студияда Үмбет Әлімейміш. Халықаралық байрақты бәсеке, футсалдан финалда ұтылған Қазақстан құрамасына не жетіспеді? Әлем чемпионатында екінші орын алған команданың ойыншылары. Дәурен Тұрсағұлов, Біржан Оразов бүгін біздің студияда. Қош келдіңіздер студияға, жігіттер. Рахмет. Әуелі, бүгін сіздерді студияда көргеніме өте қуаныштымын. Күміс медальдарыңызбен құттықтағым. Рахмет. Күміс алу, сіздер үшін абырой болды ма, жоқ әлде осыған қанағат дейміз ба? Әрине, күміс алу біз үшін абырой болды. Өйткені Қазақ елінде бұған дейін осындай жетістіктер болмаған болатын. Оның алдында студенттер арасында ең жоғары орын 7-ші орын болатын. Қазір енді күміс жүлдеге қол жеткізіп отырмыз. Оған рахмет, әрине. Рахмет айтқым келіп отыр сол балаларға. Жанкүйерлердің ыстық ықыласы, қолдауы жетісті ма? Әрине, ең бірінші жанкүйерлерімізге мында бір рахмет. Осылай бізді қолдап, бізге қошемет беріп, бізге алға сүйрегендеріне мында бір рахмет айтқымыз келеді. Сіздер осы жарысқа бірінші рет қатысып отырсыздар ма? Жоқ, екінші рет қатысып отырмыз. Алда өткен Бразилия қаласында болған, сол кезде қатысқанбыз. 17 мемлекеттен 500-ге жуық спортшы келді. Бұл жалпы студенттер арасында футсалдан әлем чемпионатындағы спортшылардың қатысу көрсеткіші. Осы Алматы қаласында өткен жарыста тіркеліп отыр екен. Осындай үлкен дәрежедегі жарыста өнер көрсету қалай, Дәурен? Өте жақсы. Қобалжу, қиындық? Жоқ, қиындық болмады, оның қатты қобалжу да болмады. Жалпы командалардың ішінде кімдер фаворит саналды? Әу баста жарыс басталмай тұр. Әу баста әрине Қазақстанды ешкім фаворит санамады. Олар группадан шыға ма, шықпай ма, белгісіз деген не үмітте болған. Ал фавориттарды айта келсек, Ресей құрамасы, Португалия және Украина құрамасы осы турнирдің фавориттары болды деп есептелген. Бірақ сіздер Португалияны жеңдіңіздер. Иә, 3-2 есебімен Португалияны ұтқан болатынбыз. Сөйтіп полуфиналда, сөйтіп Ресей командасымен финалда ойнадық. Осы жарыс барысында кім, қай командалармен ойнадыңыздар? Группада Белоруссия, бірінші ойын Чехиямен ойнадық, сосын Новая Зеландия, сосын Аргентина, бірде 4, сосын полуфинал Португалия. Енді Аргентина десек, бірден Месси елестейді. Қалай екен ойыншылар? Ол жақтағы футсалдың дамуы, техникасы сіздермен салыстырғанда? Енді олардың латиноамериканский футбол ойнайды дейді ғой. Өте мықты. Техника жағынан да, мышление жағынан да өте мықты болды. Бірақ та біз сол өзіміздің күш-жігерімізбен және жанкүйердің көмегімізбен Аргентинаны 6-2 есебімен ұтқан болатынбыз. Мәселен, биыл жазда Ресейде өткен футболдан әлем чемпионатында фаворит деп саналған командалардың біразы ақтық кезеңге шыға алған жоқ. Жалпы осындай футсалда сенсациялар бола ма? Енді Ресей фаворит деп санап отырсыздар. Әу баста саналды, бірақ бірінші орында Ресей ұтты. Жалпы осындай футсалда қаншалықты сенсация жасалады? Біздің өзіміз сенсация жасадық деп ойлаймыз. Бізге ешкім сенбеді. Қазақтар футзал ойнай алмайды деген жанкүйерлер де барлықтарда сондай әсермен жүрді. Бірақ та біз өзімізге, жанкүйерлерге, бүкіл әлем Қазақстанға, әлемге Қазақстан жас игроктары футзал ойнай алады деген дәлелдедік. Бұған дейін қайға жерде өтті Қазақстан жалпы футсалдан? Қашаннан бері қатысып келе жатыр? Студенттік ойындарда ма? Студенттік ойындарда. Студенттік ойындарда оңалында сол Бразилияда қатысқан болатынбыз. Ол кезде 1-4 финалға өтіп, сол Ресей командасынан ұтылған болатынбыз. Сөйтіп 8-ші орын алдық. Бейл 2-ші орын алудың негізгі себебі неде деп ойлайсыздар? Дайындық па, мықтылық па, жоғалде өзіміздің жерде отанда өтіп атқаннан кейін ба? Әрине, ең бастысы 1,5 ай бұрын оқу жаттығу жиындарын өткізген болатынбыз. Бас бапкеріміз және көмекшіміз оған көмектескен болатын. 1,5 ай ең бірінші табаған тауларында, содан кейін екінші сбор Бішкек қаласында өткізген болатын. Дайындық өте керемет болды. Балалар 1,5 айда табысып, өз-өзін түсініп дегенде. Және де Қазақстанда өткенде Қазақтың намысы жібермейді дейді ғой. Қазақстан көрермендерінің көзінше
отылуға ешқандай возможности, возможности болмады. Намысты бәрбір тұрстыңыздар намысқа? Намысты қолдан бермедік деп айтсақ болады. Жалпы, Дәурен, осы спорт біздің елде қашаннан бастап дамып келе жатыр деп айтуға болады сіздің ойын үші? Осы спорт көп болды дамып келе жатқанына. Қазақстан негізгі құрамасы Европада үшінші орын алды. Мысал, одан Қайрат командасы екі рет Европа кубогын ұтты. Барселонаны ұтып финалда. Сіздер командаға қалай таңдалып алдыңыздар? Командаға таңдалып алғанда біз университет оқу жүрген болатынбыз. Оның алдында Суперлига командасында, Жетісу командасында өз өнерімізді көрсеткен болатынбыз. Содан кейін бізді осы студенттік ойындарға ойнайсыңдар деп, ең бірінші Азияда болған болатын. Азияда Қытай қаласында өткен, Қытай мемлекетінде өткен болатын. Сол кезде біз үшінші орын алған болатынбыз. Содан кейін міне чемпионат мирада өнер көрсеттік. Жалпы команданың ойыншылары таңдалып алынады ғой. Иә. Қандай талаптар бар мысалы? Кім қарайды оны, кім таңдап алады? Әрине, біздің руководство таңдап алынады, бас бапкер және бас бапкердің көмекшісі. Солар Қазақстанда Суперлига деген бар. Жоғарғы лигада ойнайды командалар, сол балаларын таңдап алады. Жас балаларды және университет оқып жүрген талантты балаларды сол чемпионат мираға шақырған болады. Енді Дәурен айтыңызшы, биыл сіздер екінші орынға шығып отырсыздар. Келесі жарысқа сіздер жастарыңыз сәйкес келмейді талап бойынша. Дұрыс па? Жоғалды келесі жарысқа да қатысуға мүмкіндіктеріңіз бар ма? Менің сәйкес келмейді, Дәурендікі сәйкес келеді. Дәурен, келесі жарыста осы ерлікті қайталаймыз, немесе бұдан да мақты өнер көрсетеміз дегенге қаншалықты сенесіз өзіңіз? Толықтай қатты сенем. Осы келесі жарыс ол Польша қаласында болады, Польша мемлекетінде 2020 жылы. Соған дайындаламыз. Бұйыртса, бұдан да қатты мықты орын аламыз деп сенем қатты. Енді қазір командада бірге ойнаған ойыншылар ол кезде болмайды. Жалпы командамен түсінесе, ойыншылармен тіл табысуы деген қаншалықты спортшылар үшін оңай? Қазіргі команданың ол жартысы болмайды, жартысы болады. А жартысымен уже көп ойнап жүрміз, сондықтан тіл табыс кетеміз деп ойлаймын. Үйреніп бір-бірімізге. Футсалдан Қазақстанда мектеп қалыптасқан ба? Әрине, Қазақстанда футзал қазіргі уровень өте жоғары. Айта кетсе, Қазақстан Европада үшінші орын алған болатын. Және Қайрат командасы қазіргі Лига чемпионов дейді ғой, футзалдан соны екі мәрте ұтып алған болатын. Футзал Қазақстанда өте жақсы дамыған. Және де қазір әрбір қалаларда, әрбір нелерде, ауыл нелерде өзінің мектептерін, футзалда мектептерін дамытып атыр. Жастардың келуі осы спортқа деген қызығушылық қазір? Қызығушылығы өте жоғары, өйткені біз өзіміз ойнап атқанда жас балалар бізге келіп, жан күйер болып, бізден автограф сұрап, соған қарағанда жастар өте, қазір футзал жастар өте жақсы. Сіздер өздеріңізді айтыңыздар, қалай келдіңіздер жал? Қанша жастан бастап ойнадыңыздар? Дәурен, сізден бастасақ. Мен 7 жасымнан бастап ойнадым. Шығыс Қазақстан облысы Аягөз қаласында. Аягөз спорт мектебінде. Бірден спорт залға ма, аулада ма? Жоқ, мектеп арасында жарыс болатын. Өздеріңіз команда құрастыр? Жоқ, дене шынтықтыру пәнінің мұғалім шақырып алады. Сол мектеп арасында жарыс ойнаймын, содан кейін спорт мектебін Әсет Карманов, Әсет Мейрамханұлы көрді, сосын шақырады футболға қатысса. Жақсы ойнайды екенсіз деп. Содан кейін қатысып кеттім. Содан кейін 9-шы класс бітіріп, осы Алматы қаласында Энергия колледж деген колледж бар. Сол колледжға түсіп жалғастырып кеттік. Сіз ше бір жақ? Біз ең басты енді ауылда бастап ойнадық. Содан кейін сол мектеп арасында, Аягөз қаласында
мектеп арасында жарыстар болды. Сол кезде алғаш тренерім Әсет Мейрамханович оны көріп, сол футбол үйірмесіне шақырған болатын. Және сол бірінші тренеріме мында бір алғыс, рахмет айтым келеді. Содан кейін сол жерде аягөзде өздеріңіз білесіздер ғой, күн суық. Сол үлкен поляға ойнамай, сол залда ойнап, залда ойнаған ұнап қалды. Солай тоғыз бітіріп Алматы мемлекеттік энергетикалық колледжіне түскен болатын. Ары қарай футзал дамытып, ары қарай ойнау үшін Тайтөлеев Мұхамеджановичқа мында бір рахметін айтып келеді. Осындай маған қолдап, ары қарай жолымды көрсетіп жібергеніне. Сөйтіп колледж арасында ойнап, әрине басқа жоғары лиганың тренерлеріне көзіне түскен болатын. Және де Астаналық Ұшқын командасында ойнадым. Одан кейін Жетісу, қазір Аллаға шүкір Қайрат командасында өнер көрсетіп жүрмін. Енді аулада ойнадық деп атсыз. Ауладан шыққан сіз ғана ма сонда, жоқ әлде бір таныстарыңыз, достарыңыз осындай дәрежеге жеткен? Оны білмеймін. Бірақ енді өзім аулада. Өзім ауладан кеткеннен ешкімге мән бермедім дейсіз ғой. Түсінікті. Сіздер командаға таңдап алынған адамдардың үздіктердің үздігі сіздер ма, жоқ әлде бізде әлде талантты жастар ашылмай жатқан дарындылар көп пе? Әрине, жастарда талантты игроктар көп. Бізден де асып түсті, біздің биіктерден де, одан жоғары биіктерден көрінсе, біз әрине қуанамыз, ол үшін мақтанамыз. Жас балалар, бізден мықты жас балалар бар екен деп. Енді мен сіз екеуіңіздің ойларыңыз жеке сұрасам деп отырмын, Дәурен. Мәселен, Ресейді алайық, осы чемпионат ұтқан. Ресей осымен әлемнің төрт дүркін чемпионат атанып отыр футсалдан, студенттер арасында. Сөйтіп Бразилиямен титулдар теңесті. Ресейдің алуына қандай себеп, олардың қандай құдіреті бар, неге біз оны қайталай алмаймыз? Ресейде футбол өте қатты дамыған, сондықтан шығар деп ойлаймын. Тек дамыған үшін? Иә. Сіздің ойыңыз? Әрине, Ресейде футзал өте қатты дамыған. Олардың жас кезінен сол футзалды дайындайды. Мектептері деп айтып отыр ғой. Біздің мектептер енді дамып отса, олардыңқы баяғыда дамып, енді міне жемістерін беріп отыр деп ойлаймын. Біздің жастар енді дайындалып жатыр. Бірақ қазір бізде жас күнінен бастап балалар дайындай ма? Иә, қазір сол енді мектептер сол футзалға, арнайы футзалға енді школалар дейді ғой, ашылып жатыр мектептер. Сол енді ашылып жатыр. А Ресейде оның алдында ашылып қойған. Және де міне енді жас балалар өсіп жемісін беріп жатыр деп ойлаймын. Жас балалар дайындалып жатыр, демек кемінде бір 10-15 жыл. Әрине. 10-15 жылда біз әлем чемпионатын бағындыра алуымыз мүмкін ба? Әрине, жас балалар өте талантты, икемді болса, әрине, неге бағындырмасқа. Жалпы футсалдан Қазақстан құрамасының үлкен алар орнекше әлемде, Америкада болсын, Европада болсын, Қазақстан құрамасымен әрқашан санасып ойнайды. Жаңа өздеріңіз айтып отырсыздар, Барселонаны жеңдік, Чемпиондар Лигасын ұттық деп, иә. Бірақ солардың арасында легионерлер болды. Сіздердің ойларыңызша біз легионерлерсіз қашан осындай биіктерді бағындыра аламыз? Қазір енді міне мектептер дамып, жас балалар, қазақ балалар әрине футзал биікке, Қазақстанның туын биікке көтерсе, мен өте қуанышты боламын легионерсіз. Қазір енді біз осы студенттер командасы ешқандай легионерсіз, тренеріміз қазақ, өзіміз бәріміз 14 адам ішінде 14 қазақ болып көк туымызды желбіретіп отырық. Оған өте мен мақтанамын, қуанамын. Жүрегім қазақ деп соғып, осылай дәрежеге жеткенімізге өте қуаныштым. Бәрекелді. Дәурен, жалпы командада қанша адам болады? Олардың ойыншы алмасу жарыс үстінде сәл-сәл ережесін түсіндіріп өтіңізші, әлде білмейтін жастар көп, мүмкін қызығып қалар. Бір қақпашымыз болады, и төрт игрогымыз болады поляда ойнайтын. Сосын былай манишка деген болады, соны беріп алмасуға бола береді поляда. 5-5 ойнайды. Жалпы жаңағы запаста отыратын командалар, құрамалардың, спортшылардың саны қанша болады? 14. 14. Соны төрте ойнайды, ауысып алмасып ойнайды. 5-е ойнайды қақпашымен. Қақпашымен бірге 5-е ойнайды. Негізгі қиындық футсалдағы не? Мәселен, сіз шабуылшысыз. Негізгі қиындық не сіз үшін? Мен үшін ол
тез ойланып, маған шабуылшыларға тез гол соғу керек. Сол команданы алдыға сүйреп. Енді сізге шабуыл жасап қоюға да мүмкіндік бере бермейді ғой. Иә. Сол ол басқа команда қорғаушылары да жайдан жай өткізбейді. Иә. Сондықтан оларды бір алдап, билей күшке салып, соны өту керек, соны тырысу керек. Командадағы ең тапсырмасы, басым тапсырмасы қатал қорғаушы ма әлде шабуылшы ма? Екеуінде несі бір деп ойлаймын. Рөлі бір дейміз. Рөлі бір. Өйткені шабуылшымыз гол соқпаса біз қалай отамыз, және де қорғаушымыз гол жіберіп алмаса, қалай біз бір-біріне байланысты. Бір-біріне әрине байланысты. Командалық ойын. Командалық ойын болу керек. Ең бастысы бірлік түсінісе білу керек қой. Әрине. Сіздердің ойларыңызша осы футсалдан біздің елдегі спортты жетілдіру үшін қандай шаралар жасау керек қазір? Спортшыларға қалай жағдай жасалады олардың жаттығуына, жүріс-тұрысына дегендей? Қазір әрине инфраструктура дейді ғой, Қайратта, Қайрат командасында футсал өте қатты дамыған. Осындай Суперлига командамызда командалар көбейсе деген ниеттеміз. Қазір бар жоғы 6 команда. Әрине, қазір елді Қазақстанда студенттер арасында. Жоқ, студенттер арасында жалпы алғанда 6 Суперлигада 6 команда ойнайды. Әрине, біз оны көбейтсек 12 команда болса, әрине, қазіргі жастар өз-өзіне команда тауып, өте жоғарғы нәтиже көрсетуге болады. Ал қазір 6 команда, оның әрине, каждый командада легионер бар деп айтып отырмыз. Сол легионердің жартысы командасын, жарты ойыншыларды алады, сон қазақтар жарты ойыншыларын алады. Әрине, командалар көбейсе, Суперлиган командалар көбейсе, біздің Қазақстан үлкен дәрежелерге жетеді деп ойлаймын. Демек, қазір бәсекелестік болып тұрған жоқ қатты. Иә, әрине, бәсекелестік болып тұрған жоқ. Даму үшін бәсекелестік керек қой енді. Иә. Енді бір сұрақ сұрайын екеуіңізден де. Студент деген статустан айырылғаннан кейін не істейсіздер? Алдағы жоспарларыңыз? Әрине, студент деген айырылған соң, сол Қайрат командасында басқа да Қазақстанды биік шыңдарға жеткізуге ниет қылдырам. Алла бұйырса, Лига чемпионов бар, және Қазақстан құрамасында чемпионат мира 2020-да бұйырса болады, соған үлесімді қоссам ба деп отырмын. Сіз де өрен, жоқ әлде бір бизнеспен айналысып кеткіңізге отырма кейінірек? Жоқ, әрине. Сол жоғарғы лигаларда ойнап, сол менде. Спортты екеуіңізде жалғастыруға ниеттісіздер. Жалпы осы командада ойнап жүрген командаластарыңыз, осы студент болып кеткеннен кейін оқу бітіріп, барлығы спортқа кете ме, жоқ әлде спорттан басқа салаға кетіп қалатындар бар? Жоқ, әрине. Кейбіреуі спортпен, өз жолымен кететіндер бар. Кейбіреуі өз бизнес ашып, жеке бизнесмен болады. А кейбіреуі сол мамандығы бойынша жұмысқа кіріп, жұмыс істейді. Бірақ әрине, біздің достығымыз үзілмейді. Әрине, футболист болса ғана дос бол деген не емес, бәріміз дос болып. Енді өз жөндерімен кететіндер бар деп отырмыз. Демек, қазір сіздерге барлық еңбек, күшке, қаржы, инвестиция салынып жатыр. Сіздер қазақтың туын көкке желбірету үшін. Кейін біраз адам өз жөндерімен кетіп қалса, біраз еңбек талаға шашылып қалмай ма? Жоқ, енді ол өз адам өз таңдаған выборы дейді ғой. Енді әрбір адам әртүрлі ойлайды, сондықтан ол желге кетпейді деп ойлаймын. Жеке өмірлеріңіз жайлы қысқаша айтып өтіңіздерші, қайда оқисыздар, немен айналысасыздар бос уақыттарыңызда? Жеке өмірім айта кететін болсақ, біз МУИТ университетінде оқимыз, IT қазіргі. Сол мамандықта 3-ші курсқа көштік. Бос уақытымызда сол доп тебесіздер. Доп теуіп, сол киноға барып, кітап оқып дегендей. Сол. Кітап оқисыз? Аха. Қандай кітап оқисыз? Қазір орысша кітап, андай фантастика оқим, Гарри Поттерді енді міне бітірдім. Қазір енді көрем, қандай жақсы кітаптар бар екен. Сіз де өрен? Мен сол МУИТ универінде оқим, 3-ші курс оқим, көштім 3-ші курсқа. 3-ші курсқа енді барасыз. Мамандықтарыңыз болашақта кім болады? Радиоэлектроника ғой.
Осы енді бір футзалмен байланысы бар ма? Футзалмен вообще байланысы жоқ. Өзіміз таңдаған мамандығымыз колледжден келеатқан. Ары қарай жалғастырып отырмыз соны. А неге енді спортқа ақыр барам деп отырсыздар, осы саламен байланысы тұруға болмас? Жоқ әлде бізде бүйтіп бөлек футзалды барып бір теориясын, техникасын оқитын мектеп жоқ әлде? Ондай мектеп әлі жоқ, теориясын оқып әрине. Осы университет бітіріп алған соң сол тренерлік оқу несі соған түсеміз деген ниеттеміз. Оқуды жалғастырып. Түсінікті. Дәурен, Біржан, енді бізге берілген уақыт осымен тәмамдалды. Тағы да құттықтаймын, күміс медальдарыңыз құтты болсын. Жеңістен жеңіске жете беріңіздер. Биік шыңдарды бағындырып, қазақтың туын көкке көтере берулеріңізге шын жүрегіммен тілектеспін. Келгендеріңізге көптен көп рахмет. Құрметті көрермен, бүгін студияда футзалдан студенттер құрамасының ойыншылары Дәурен Тұрсағұлов пен Біржан Оразов болды. Келесі кездескенше аман сау болыңыздар.